Үлкен Еуразия экономикалық өсімнің үлкен мүмкіндіктерін ашатын құрлық. Бұл Астана клубының 5-ші отырысына қатысқан Бельгияның экс-премьер-министрі Ив Летерімнің пікірі. Оның айтуынша, халықаралық дискуссия алаңының биылғы қозғаған тақырыбы аса өзекті. Саясаткер заман ағымына сай экономика құрылымын қайта жаңғырту кез келген мемлекеттің әлемдік деңгейде бәсекеге қабілеттілігін арттыратынына сенімді. Жаһандық көштен қалмас үшін адами капиталды арттыруға күш салу қажет. Сондай-ақ жұмыспен қамту сынды әлеуметтік бастамалардың әлеуетін барынша кәдеге жаратты. Бұл орайда Еуразия кеңістігіндегі Қазақстан өзгеге үлгі дейді саясаткер. Оның пікірінше, дер кезінде қолға алынған реформалар елдің ішкі жалпы өнімі мен әлеуметтік экономикалық өсімнің қарқынын үдете түскен. When you look at the recent developments in Kazakhstan, more precisely, you see high economic growth, you see Егер де Қазақстанның дамуына көз жүгіртсек, соңғы жылдары елдің экономикасы қарқынды түрде өсіп келетінін байқаймыз. Сәйкесінше, азаматтардың да табысы артып келеді. Әрине, жетілдіруді күтіп тұрған мәселелер бар. Дей тұра, Қазақстан кірісі орта және жоғары мемлекеттердің өкшесіне басып келетін ерекше атап өтер едім. Алдағы 10 жылдар ішінде әлеуметтік экономикалық салалары дамыған әлемнің аса қуатты мемлекеттерінің біріне айналатынына кәміл сенемін. Қазіргі таңда ел алдында жаңа экономиканың сын тегеуріндеріне төтеп беріп, табиғи ресурстарға тәуелділікті азайту мәселелері тұр.